Я являюсь сотрудником блокной станции Кокштау. Мен Көкшетау станциясындағы жерлік полиция бөлімінің кезекші қызметкерімін. Бұл лауазымда мен 2019 жылдан бері жұмыс істеп келем. Оған дейін патрульдік полиция тобында қызмет еттім. Тәуелсіздік жылдары мамандық таңдап ел алдындағы парызымды өтеудемін. Мемлекет өмірдің қай сатысында болмасын бізге қамқорлық жасап отыр. Асхат Халиуллин полиция қатарында 2013 жылдан бері жұмыс істейді. Семей қаласындағы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі алғашқы дайындық училищесінің тыңдаушысы. Еңбек жолын Тайынша станциясының жерлік полиция бөлімінде бастаған. Содан кейін Көкшетаудағы патрульдік полиция тобына ауысыпты. В этом году исполняется 30 лет. Көкшетау станциясындағы жерлік полиция бөлімінде бүгінгі таңда тәуелсіздіктің 5 құрдасы қызмет етеді. Олар 1991 жылы дүние келді, елмен бірге өсті. Жыл өткен сайын отанымыз сияқты ата-аналар мен тәлімгерлердің үмітін ақтауға тырысып, өз мақсаттарына жетті. Қазір олар еліміздің игілігі үшін лайықты қызмет атқаруда. Асхат Халиуллин тәуелсіздік құрдасы болудың салмағын толық сезінеді. Сондықтан білімді, бәсекеге қабілетті жастардың қатарын толықтыруға ниетті. Айсәуле Сейзбек, Камшат Такышева, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат.